сол өлеке біздің ауыл жайлаған жер ай. Желіге асау қолын байлаған жер ай. Желіге құлын байлап бие сауған қазақта қымыз мұрындық атты керемет мереке бар. Армысыздар ардақты ағайын, сіздермен бірге Қазақ Лайф дәстүр бағдарламасы бүгін қымыз ішеміз. Халқы қымыз сусынын ерекше құрметтеген. Қымызға қарасты мақал мәтелдер, қымызға қарасты өлең жырлар, тіпті қымызға қарасты салт дәстүрлер қалыптасқан. Соның ішінде кең тараған дәстүрдің бірі қымыз мұрындық. Осы тақырыпты әңгіме қозғайтын Шымкент қаласындағы әдет құрып салт дәстүр орталығының ғылыми әдістемелік бөлімінің меңгерушісі Мырзабай Омаров ағамыз ортамызда. Ал аға, студиямызға қош келдіңіз. Қош келдік. Қымыз мұрындық деген салт дәстүр қандай дәстүр? Сіз сол жайында айтып берсеңіз. Қазақ даласы жылқының отаны болып танылғаннан кейін қымыздың да осы біздің өлкеден шыққанына заңды. Алғаш қымыз ашту туралы деректер түркі-моңғол зерттеулерінде алғаш қымыз ашытушы жылқының пірі қамбарата деп танылған. Бұл жайында батырлық жыр, жыраулар толғауларында бие сүті бал қымыз, қымыздан асқан дәм бар ма, қымыз дертке дәуа, жанға шипа деген қанатты сөздер қалған. Ал қымыздың енді ең қымызға қатысты салт-дәстүрлердің ішіндегі ең көнеден келе жатқан, бүгінгі дейін жалғасын тауып отқан қымыз мұрындық дәстүрі. Бұның шығу тегі де сол ерте дәуірлерден бастау алған. Алғаш жер дүние көгірай шалғын май айының тамаша бір маусымында желі байланып, мама бейділер ұсталып, алғаш үлкен кісілерді шақырып, арнайы қорды жинап, ақсақалдарды, қонақтарды шақырып, қымыздың мерекесін атап өткен. Бұл бір жерлерде бие бау деп айтады, биені байлап, ұстағанына байланысты. Негізінен қымыз мұрындық деп көп таралып кеткен. Ол кезде не істейді? Қымыз мұрындыққа бәрі жиналады, дастархан жайылады, мал сойылады. Әлбетте, барлығы салтанатты түрде дайындалып, үлкен кісілерді шақырып, үлкен дастархан жайылғаннан кейін ақсақалдан үй иесі бата сұрайды. Қымызды алғаш ақсақал ұстап, бұны өзі дәм татып, үй иесіне сұнады. Кейде үш саусағын батырып, жерана тойсын деп көкке, жаңа бүршік атқан ағашқа себет. Бұл жаңа жерана тойсын деген ғұрыптан пайда болған. Одан кейін барлығы ауыз түйгеннен кейін жолаушы болып келген, шаруашылықта жүрген жас жігіттер келсе, үлкен ақсақал өзінің ұрттаған қымызын ұсынады. Ол деген жастарға деген үлкен құрмет болып саналады. Бұны кейде бұйырыңыз деп үйесіне келген жігіт бұйырыңыз дейді қымызды. Сонда өзіне арнайы жігітке арнап зерен тостағынға құйып ұсынады. Ол толық таусып болып, қайтадан толтырып үйдің иесіне ұсынады. Бұл да бір ерекше қымызға деген ғұрыптардың бірі. А
Ақымыздың көп таралған түрі оның жылқының түсіне, жылқының шөбіне байланысты оның маңызы, ашту, дайындау, шеберліктеріне де байланысты. Енді көп ұмытыла бастаған түрлері, мынау қарақымыз деген түрлері бар. Бұл кешегі сонау Шыңғысхан заманында мына Қытайды билеген Құбылайдың мың боз биесі болыпты дейді. Мың боз биесі? Иә. Бұл арнайы сол қымыз мұрындық сияқты дәстүр, ерекше бір жиын, ақсүйектер жиналғанда, ел билеушілері жиналғанда бұған шақырылатын қонақтардың енді үлкен мәртебе болып саналған. Осындайда жаңағы күзгі қымыздың бетінде биенің жеген шөбіне ұсталған жаңағы киік оты немесе тобылғы әбден піскенде күзде бетінде қара түйіршік майлары жүзіп жүреді. Осы ең жоғары сапалы қара қымыз деп те аталады. Бұл жаңағы Шыңғысхан жайында зерттеулерде Мұхтар Мағауиннің еңбектерінде айтылған. Арнайы қор жинап, арнайы жиынға дайындалған ашулы қымыздарды жан мен тәннің рахатына бөлеп, бейжай күйге ену үшін біздің ата-бабаларымыз кешкі серуендерде, үлкен жиындарда қолданған. Иә. Мынау үлкен астарға арнайы сауын айтып, жер-жерден бай бағландар өздерінің мырзалығын бай дәулеттілігін көрсету үшін тіпті бір тоннаға дейін 10 биенің терісінен сабалар жасап, екі түйені ортасына кереге жайып, сонымен сабаға алып келуде үлкен мәртебе болып саналған. Мырза Баяға көп-көп рахмет, студиямызға келіп осыншама ежелгі дәстүрді қолдап, қымыз жайындағы біраз әңгімеңізді көсілтіп айтқаныңызға кәдімгідей құлақ емес жүрегімнің саңылаулары ашылғандай болды, сауатымыз ашылып. Мен сізден бата сұрайын. Қасиетті қымыздың қасында тұрмыз ғой. Мынандай қасиетті шаңырақта отырып біраз батасыз болмас. Әумин десең маған алтыннан болсын жағаң, оң жағынан кетпесін күрпілдеп қара сабаң, бақ берсін, бас берсін, жастарға ғұмыр, өмір берсін. Әумин. Қазіргі таңда халық жаппай дұрыс тамақтануға ұмтылуда. Ал біздің мамандарымыз саумалдан әртүрлі тағамдар жасауда. Осы орайда біздің студиямызда бірнеше қонақтарымыз келіп отыр, таныстырып өтейін. Қазақ қайта өңдеу және тағам өнеркәсіптері ғылыми зерттеу институтының аға ғылыми қызметкері Гүлшара Абай, емдік саумал өндіруші Құрманғали Жұмағұлов және Динара Әндіржан. Қош келдіңіздер студиямызға қонаққа. Біздің алғашқы сұрағымыз ғылыми қызметкер Гүлшара ханым сізге. Жалпы институтта жасалатын тағамдар жөнінде айтсаңыз. Иә, енді қазіргі таңда осы ғалымдардың, тағамтанушылардың болжамынша алда келе жатқан 15-20 жылдың көлемінде дүкен сөрелерінде тұратын әрбір өнімнің бір функционалдық мағынасы болады дейді. Яғни сіз тұтынатын ол сүт өнімі болуы мүмкін, кондитерлік өнім болуы мүмкін, нан, ет өнімі болуы мүмкін, әр қайсының бір адам организміне пайдалы қасиеті бар құрам бөліктен жасалынады дейді. Осы тұрғыда біздің қазақ қайта өңдеу және тағам өнеркәсіптері институтында көптеген жұмыстар жүргізіледі. Соның бірі осы бие сүтінің негізінде жасалынған балалар тағамы және диеталық тағам ретінде атап өтсек болады. Табиғи бие сүтінің негізінде жасалынған йогурттар, тағамның формасы йогурт түрінде ұсынылады. Енді бұл йогурттардың жалпы бие сүтін неге таңдадық? Бие сүті балалар тағамына пайдаланылатын әмбибап сүт деп айтсақ болады. Себебі ананың сүтімен пара-пар химиялық құрамы бойынша, дәрумендік, белоктық құрамы бойынша ананың сүтімен пара-пар өнім болып табылады.
Диеталық тұрғыда бұл сүтті неге таңдаймыз? Себебі энергетикалық құндылығы төмен. Бірақ энергетикалық құндылығы төмен болса да, оның биологиялық тағамдық құндылықтары жоғары. Сол үшін осы сүтті таңдап, осындай өнімдер алып отырамыз. Яғни бұл өнімнің әрқайсысы классикалық түрде болады, я бие сүті және ұйытқы. Және түрлі өсімдік шикізатын негіздермен байытылған, мысалы құлпынай, бүлдірген секілді байытылған формада болады. Бұл жерде бие сүтімен қоса біздің ғылыми зерттеу институтында ұйытқылар алынады. Сүт өнімдерінен түрлі сүт қышқылды, пробиотикалық белсенділігі жоғары, активті штамдардан консорциум құрастырылып ұйытқы алынады. Сол ұйытқыдан осындай сүтті база ретінде пайдаланып, йогурттар алып, осындай өнімдер шығарамыз. Бұл өнімдерді қанша жастан бастап ішуге болады? Я жаңа ата айтып өттім ғой, енді бие сүті бұл ана сүтімен пара-пар. Сондықтан туылған сәттен бастап пайдалануға болады. Енді бұл жерде бізде йогурт бар, түрлі қоспалар бар, енді дәмдеуіштер бар деген секілді 4-5 жастан бастап балаларға пайдалануға болады. Пайдалану мерзімі қанша? Пайдалану мерзімі 5-3 күнге дейін жарамды, себебі құрамында ешқандай консерванттар жоқ, қоспалар жоқ, сондықтан осындай аз уақыт ішінде пайдалануға болады. Онко ауруларға қаншалықты пайдалы екен, сіз айтып кетсеңіз? Иә. Жалпы бие сүтінің құрамында өзінің белоктық құрылымымен ерекшеленеді. Түрлі белоктар, амин қышқылдар, алмастырылмайтын амин қышқылдар көптеп кездеседі. Соның ішінде атап өтетіні бұл лизоцим және лактоферин деп аталатын белоктар болады. Бұл белоктардың басты қызметі антивирустық әсер етеді. Иммунитетті модулирлеуші, иммунитетті стимулдеуші қызмет, яғни иммунитетті көтеретін. Бактерицидтік әсері бар. Сонымен қатар ісікке қарсы, раққа қарсы қызмет етеді осы белоктар. Осындай белогының арқасында осы бие сүті құнды болып есептеледі. Және басқа да түрлі бактерицидтік деп айтып өткенім, бұл сүттің өзінде, мысалы ыдысқа құйған кезде түрлі ауадан түсетін түрлі патогендік микроорганизмдер болуы мүмкін. Бұл микроорганизмдерді осындай лизоцим деген фермент сүттің ішінде жойып отырады. Және асқазан ішек трактісіне түскен кезде де жоюға қабілеті болады осындай лизоцимнің. Бұл лизоцим биенің сүтінде өте жоғары мөлшерде, ал сиырдың сүтінде биенің сүтімен салыстырғанда 6 есе аз екен. Керемет, өте керемет жаңалық. Енді бұл өркендеудің бір саласы деп есептеймін. Енді келесі сұрақ сізге көшеміз. Өздеріңіздің орталық жайында айтып берсеңіздер. Біз 2017 жылы іргетасын құра бастадық. 2018 жылдан бастап жұмыс істейміз. Қазіргі таңда бір үйір бие сауып отырмыз. Биені неше рет сауасыздар күніне? Біз биені 8-9 рет сауамыз. 2 сағат сайын. Сол емге де береміз. И қалғаннан уже қымыз жасаймыз. Ал бір биеден қанша сүт шығады? Тәулігіне бір сауғанда 1 литр, 1,5 литр арғалай, әр биеге қарай. Биеге қарай. Қымызды біз сол ата-бабамыз дәстүрімен жасаймыз. Ол дегеніміз көбі ағаштан болу керек, ашадан болу керек. Көбіні міндетті түрде ұстаймыз. Ол ұстау не үшін керек? Ол жағы бактерияны өлтіру үшін де керек, дәм беру үшін де керек. Ол қымыз әртүрлі болады. Бізде Қазақстанда оңтүстік өзім бір әдісі бар, солтүстікте бір әдіс болады. Жаңа өз өнеріне қарай немен ұстайды? Әртүрлі шөптермен ұстайды, ағаш теректермен ұстайды. Сіздер немен ұстайсыздар? Біз тобылғымен ұстаймыз. Керемет, таудың басындағы тобылғымен? Таудың басындағы тобылғымен, иә. Соның құйрық маймен де сылайды үшін, сол майшылық болып шығады. Сосын көбігі саумалды құйған соң, оның ішіне әр түрлі нәрсе сылады. Бұрылыр
қазын салат, біреулер жалды салат, біреу мейіз салат, ол жаға дәм береді. Сіз жаңа сөзіңізді айттыңыз, бір үйір жылқы деп. Сіз оны қалай қысы жазы сауасыз? Жалпы негізі төлдейтін уақытын кезі ол көктем. Көктемде жалпы жаппай төлдейді. Бірақ тағы да күздік биелер болады. Ол деген күзде туатын, кенже туатын. Біз соларды қыстай сауып шығамыз. Көктемде туғанда жаздай сауып шығамыз. Студияға келіп осындай құнды мағлұматтармен бөліскендеріңізге үлкен рахмет. Лайымда сіздің орталық 18 емес 1800 адам қабылдайтын күші болсын. Қымыздың бабы пісу мен сапыруына байланысты. Жиі-жиі піскен қымыздың, жиі-жиі сапырған қымыздың дәмі барған сайын кіре береді. Егер пісу мен сапыруы кем болса, онда әрім түктеніп, суы бір бөлек, тұмбасы бір бөлек болып, өзінің қасиетін жояды. Студиямызда қонақта медицина ғылымдарының докторы, Қазақстан Ресей медициналық университетінің профессоры, ішкі аурулар кафедрасының меңгерушісі Абай Жанғабыл бағамыз келіп отыр. Қымыздың пайдалылығы ұшан теңіз дедік аға. Енді сіз адам ағзасына қаншалықты пайдалы екенін медициналық көзқарасты айтып берсеңіз. Мен осы тақырыпқа диссертация жаздым. Бірнеше кітап жаздым. Қымыз тақырыбында? Е, қымыз тақырыбына, шұбат тақырыбына. Ол кітаптарды қазір осы өзіміздің елден бастап, басқа елдерде де қолданып жатыр. Ол Монголияда, Түркияда, Германияда. Осы мынандай әңгіме бар ғой. Осы немістер, Цольман деген кісі, осы біздің барлық парламызды алып кетті, үйтіп қойыпты, бүйтіп қойыпты деген. Патенттеп алыпты деген әңгімелер бар ғой. Ол дұрыс емес. Ең бірінші, Цольман маған келді, осыдан 20 жыл бұрын. Сөйтіп, менің кітабымды алып кетті. Соны осы уақытқа дейін пайдаланып жүр. Цольман? Иә, Цольман деген осы уақытқа дейін пайдаланып жүр. Сөзіңіз аузыңызда мен көрермендерге айта кетейін. Қазір 2020 жыл, 21 ғасыр. Ал біздің Абай ағамыз 1985 жылы Ресей мемлекетінде Мәскеу қаласында президиум бакта қымыз бен шұбат шайында өзінің диссертациясын жоғарғы дәрежеде қорғап шыққан. Енді саумал менен қымызға келсек, оны не әңгімеден бастау керек? Мысалы, қымыз туралы. Қымыз деген қазаққа. Бұл керек уақытта азық болған. Бұл қорек болған. Керек уақытта шөлдегенде бұл сусын болған. Ал ауырғанда ол дәрі болған. Осындай олардың қасиеті болған. Соны қазақ халқы толық дәрежеде соны қолданған. Енді айтатын бір өте қызық зат, тарихи зат болай баған. Баяғы замандарда аурулардың әр түрлері болған. Эпидемия деген ауруларды болған. Солда кейбір аурулардан халықтар қырылып қалған. Мысалы, цинка деген ауру болған. Ол мына витамин С деген витаминнің жетіспеушілігінен сондай ауру, қаза табу деген көп жағдай болған. Ол енді қазақтар, ол енді овыш дейді, бруктлар дейді, солар жетпей қалған уақытта, мысал, болады. Ал қазақтарда ондай кесел болмаған, жаппай. Историяда олар жазылмаған, әңгіме жөнде айтылмаған олар. Неге, например, неге қазақтар сіңгімен ауырмаған? Онда осы саумалының құрамында витамин, С витамині, аскорбиновая кислота дейміз біз оны. Ол сиырдың сүтіне қарағанда 5-6 рет көп болады. Жоғары дәрежеде. Жоғары болады.
Сол себепті қазақтар осы саумал ішкеннен, қымыз ішкеннен сондай аурудан құтылған. Эпидемия болмаған. Эпидемия болмаған. Мыңдаған адам қырылмаған. Оны саумал менен қымыз алып қалған. Бүкіл шетелдердегі қымыз шығарушы мамандар біздің Абай ағамызға өздері хабарласып, оның ғылыми жұмыстарын өздеріне дерек қылып жұмыс жасап жүр екен. Абай аға, енді өзіңіз айтыңыз. Иә. Сізге қандай кісілер келді? Кім шетелден келді сол жайында? Мысалы, Германияда мен болдым. Соның ішінде жаңағы Цольмен деген қымыз жасайтын кісі мені Германияны аралатып, мен лекция оқыдым. Бүкіл Германияға мен лекция оқыдым сол заманда. Қай заман ол? Ол осыдан сол 20 жыл бұрын. Сосын тағы да бір айтатын зат, енді Цольмен қымыз, саумал қымыз деген кітапты неміс тіліне аударам деп жатыр. Қазір аударайын деп жатыр. Қазір аударайын. Өзің еркіменен. Мен одан сұраған жоқ. Маған айтты профессор Жангабыл, сіздің кітабыңызды мен неміске аударамын деді. Сосын мен оған рұқсат бердім. Енді ол маған бәрі тіреліп тұр деп айтуға болмайды еш уақытта. Бірақ енді менің оларға аздаған болса да пайдам тиді, тиіп жатыр. Саумал тек қана біздікі деп айтуға болмайды. Бұл енді дүниеде өзінің орнын тапқан тағам. Оны әр адам әр қарай қолдануға, әр адам оған патент алуға, әртүрлі жағдайменен. Оның әр адамның парабасы бар. Біз енді, біздің едейін бір ғана алдымызды қоятын мақсат, біз өзіміздің тексеруімізді, өзіміздің ғылыми жұмысымызды әрі қарай жалғастыра беруіміз керек. Оны әрі қарай тереңдетуіміз керек. Қалай? Тереңдетуіміз керек. Қалай? Тексеруді тереңдетуіміз. Оны химиялық составын, физикалық свойстволары, олар толық тексерілмеген деп айтуға болады. Басқа елдерде, Жапонияда болсын, Қытайда болсын, Германияда болсын, емдік қасиетін клиникалық жағдайда, больничалық жағдайда бізден артық олар істей алмайды. Осы маңдағы емдік қасиетін толық түсінуді біз соны терең зерттеп, соны дүниеге соны көрсетуіміз керек. Басқа елдерде бағыттары сәл басқа. Коммерция бар, басқалар бар. Осыдан керек болған жағдайда бірнеше патент алуға болады. Өзімізге закрепить етуімізге болады. Білдіңіз ба? Түсіндім. Сондай мәселе. Керемет аға, көп-көп рахмет айтам. Біздің қазақтың ұлттық тағамы, қасиетті тағамы саумалды зерттеп, оны ғылыми тұрғыда дәлелдеп, әлемге паш еткеніңіз үшін сізге үлкен рахмет. Студиямызға қонаққа келгеніңізге шын жүректен алғыс айтамыз. Келіп тұрыңыз, ғұмыр жасыңыз ұзақ болсын. Рахмет. Жеті қабат жердің астында қазба байлық болса, жердің бетіндегі жылқының 62 тамырынан иген саумал сарғымыз қазақтың мол байлығының көзі. Сабамыз сарқылмасын ағайын. Сіздермен бірге болған Қазақ Лайф дәстүр бағдарламасы және мен Тамара Асар. Амандықта жолығайық.